Бала дауысы 2019 байқауы өз мәресіне жетті. Биыл 4-ші жыл ұйымдастырылып отырған конкурсқа еліміздің барлық өңірінен 5000-нан аса үміткер қатысқан. Өткен демалыста оза шапқан жеткіншектерді марапаттау рәсімі Алматыдағы Республика сарайында өткен болатын. Айтулы шараға жоба авторы Алия Назарбаева, еліміздің мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова және қала әкімі Бақытжан Сағынтаев қатысты. Сонымен Шабыт ұлттық өнер университетіне грантқа оқуға түсіп, Токиодағы Диснейлендке жолдама алған кім? Өмір Әнуірбектің бейне материалы. Биылғы бала дауысының ақтық мәресіне 17 жеткіншек өткен. Марапаттау рәсімін былтырғы финалистер ән шашумен ашты. Содан кейін музыкалық спектакль қойылды. Онда арманға жетелейтін көріністі байқауға болады. Мұрат мақсатқа, мақсат жоспарға айналып, оған қол жеткізу жолында ерінбей еңбек етуді ұғындыратын қойылым жарты сағатқа созылды. Одан кейін әр финалист тәлімгерлерімен сахнада ән айтты. Жеткіншектерді Сергей Ибрагимов, Әли Оқапов және Маржан Арапбаева сынды Қазақстанның өнер жұлдыздары дайындаған. Алғаш болып сөз алған жоба авторы Әлия Назарбаева ақтық мәреге өткендерді құттықтап, оларға сәттілік тіледі. Дорогие родители, құрметті ата-аналар, осындай тәтті балаларды тәрбиелеп шыққандарыңызға алғыс айтамын. Олар өте талантты жандар. Әрқайсысы өнер жұлдызы болуға лайықты. Бүгінгі финалистердің барлығы жеңімпаздар. Ал жеткіншектерді дайындаған тәлімгерлер, еңбектеріңіз елене берсін. Шәкірттеріңіз өздеріңіз сияқты белестерді бағындырып, Қазақстанның атын әлемге танытсын дегім келеді. Ал Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев бүгінгі шараның жоғарғы деңгейде ұйымдастырылғанын атап өтті. Әуелгі қойылымның жақсы әсер қалдырғанын жеткізді. Қала басшысы дәл осындай рухани азық алатын концерттерге жиі бару керек дейді. Сонымен қатар жеткіншектің талантын ашу ата-ананың таптырмас қасиеті екенін баса айтты. Іңгәлап дүниеге келген сәбидің дауысынан артық дауыс жоқ өмірде. Сол себептен де дауысты таба білетін, түсіне білетін, уақытында көре білетін ол ата-ана. Сол себептен бүгінгі біздің жұлдыздардың, кішкентай жұлдыздардың талантын уақытында дер кезінде көре білген ата-аналарға мыңдап рахмет. Мәртебелі меймандардың құттықтауларынан кейін марапаттау рәсімі басталды. Алдымен барлық 17 финалистке синтезатор мен статуэтка табысталды. Сонымен қатар бағалы сыйлықтар да қарастырылған екен. Ал 17 үздіктің ортасынан оза шапқан жеткіншек елордадағы Шабыт ұлттық өнер университетіне грантқа оқуға түсіп, Токиодағы Диснейлендке жолдама алды. Гран-при иесінің есімін бала дауысы жобасының авторы Әлия Назарбаева өзі атады. Грант на обучение в Казахском национальном университете искусств, путешествие в сказочный Диснейленд и звание победитель 4-го сезона национального детского песенного конкурса «Баллада Усы» вручается Мейрамбеку Чолпанбай. Осындай шыңға жетелейтін конкурсты ұйымдастырып отқанына үлкен-үлкен рахметімді айтам. Осы жердегі барлық финалистер, барлығымыз жеңімпаз бізді ойлаймын. Сондықтан барлықтарыңызға көп-көп рахметімді айтам. Еске салайын, бала дауысы конкурсы биыл 4-ші жыл өтуде. Оған еліміздің әр өңірінен 5000-нан аса үміткер қатысып, үздік деп танылған 17 жеткіншек ақтық мәреге жолдама алды. Өмір Әнуірбек, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.